Астанада Қазақстан нейрохирургтарының 5-ші конгресі өтті. Ұлттық нейрохирургия орталығының 15 жылдығына арналған жиында жаңа технологиялар, қызметті ұйымдастыру бөлімшелердегі жарықтандыру стандарттары мен мамандарды даярлау сұрақтары талқыланды. Еліміздің бас нейрохирургы Серік Ақшолақов орталықтың 2008 жылдан бергі жұмысын қорытындылады. Осы уақыт аралығында елде алғаш рет нейрохирургияның жаңа бағыттары пайда болды. Олар микронейрохирургия, эндоваскуляциялық нейрохирургия, тамырлы патологияларды емдеу, омыртқа мен жұлынның зақымдану кезіндегі реконструктивтік операциялар, ісіктер мен мидың басқа да патологиясы кезінде нейромодуляция және нейронавигация жүйелерін қолдану бойынша 70 инновациялық технология енгізілді. 40 мыңнан астам операция жүргізілді. Біріншіден, нейрохирургияның Қазақстандағы орталықтарының дамуы, олардың орталықтарының жаңа заманауи технология аппараттарымен қамтамасыз етілуі, және де нейрохирургияның көлемінің үлкеюі болашақ нейрохирургтар дайындау туралы үлкен алдымызда жоспар бар.